Мұнайлы өңірдегі Атырау маленькая страна қоғамдық бірлестігі науқас жандарды жануарлардың көмегімен емдейді. Биыл құрылғанына 10 жыл болған ұйым сал ауруына шалдыққандар мен буын аурулары бар жандарды иппотерапияның көмегімен емдейді. Атқан мінген адамның омыртқа буындары түзеліп, қан айналымы қалыпқа түседі екен. Бірлестік 900-дей адамға емді қызмет көрсеткен. Енді мемлекет қолдауымен қосымша канисотерапия, филинотерапия және ароматерапия секілді ит, мысық, тіпті шөптің көмегімен емдеудің жаңа тәсілдерін көбейтпек. 20 жастағы Дана есімді қыз туабітті сал ауруына шалдыққан. Ол соңғы мезгілде дәрігерлердің кеңесі бойынша бірлестікке келіп иппотерапия емін алып жүр. Бүгінде Дана тәлімгерлердің көмегімен ат үстінде түрлі жаттығулар жасай бастаған. Көмегі бар, аяғына жүрісі жақсарады, жеңіл атқа үйрендім. Бірінші басында қорқып жүрдім, қазір спокойно отырам. Сосын жаттығулар жасатады буынға бәріне. Пайдасы бар, е, күшті. Ұнайды маған. Жақсы ұйықтауға да жүруге де бәріне. Қазір мұнда түске дейін 8 ересек, түстен кейін арнаулы интернаттан 8 науқас бала келіп атқа мінеді. Серуендейді, түрлі дене қимылдарын жасайды. Бұл әлеуметтік жоба болғандықтан табыс мардымсыз. Тек демеушілердің қолдауымен жұмысын жалғастырып келген бірлестік енді мемлекеттік гранттарға қатысып, әлеуметтік кәсіпкерлікті дамытқысы келеді. Біздер әлеуметтік осы кәсіпкерлікке келгенде осы жолға түскенде де салаға біздер біреуге масыл болайын деп, яғни міндетті болайын деп келген іштеміз жоқ. Жаңағыдай әртүрлі гранттарға қатыссақ, осы жобаны біздерге, біздің Атырау өңіріне пайдасы бар, соларды қолдап жіберсеңіз деген сияқты. Сол меморандум заключать етіп, барлығында да қол қойып, соның барлығында біздерге көмек. Атырау облысында түрлі жарақат салдарынан өздігінен қозғала алмайтын немесе туа бітті сал ауруына шалдыққан 3000 қатарда науқас тұрады. Әрине, олардың барлығын шағын бірлестік қамти алмасы анық. Дегенмен мемлекет қолдаса жобаны кеңейтуге мүмкіндік бар. Қазірдің өзінде бірлестік жанынан атқа мінуден өзге ит пен мысықтың көмегімен және шөппен емдейтін жаңа бағыттар ашуға жұмыстанып жатыр. Арыстанбек Кенже, Жамантай Матенов, Жандос Рахметуллин, Хабар 24, Атыраудан.